болдың ертең? А? Ертең. Біз қайда болмадым? Не? Үйде ма? Иә. Не істедің? Сені мен дала, мен далаға кетіп бара жатқанда мен сені көріп қойдым ба? Мен де сені көрдім ғой. Қайда? Далада кетіп бара жатқанда мен сені көрдім ғой машина. Бүгін сендер неге сыртта ойнамай жүрсіңдер салқында? Өйткені ойнаймыз. Е, мен сендерді неден көріп жүрмін, сендер жоқсыңдар. Мен бабушка бардым. Сонда ойнап жүрдің ба? Неге мен Менде бар гумнушка. Мені көрдіңдер ма? Жоқ. Неге мені алып кетпейсіңдер? Өйткені мама ұрсып қоймайды. А? Мамаша? Не? Мен әзірге бардым анашка. Иә. Елизабетті көрмедің ане? Қашан? Міне. Білмеймін ғой мен. Далаға шықтыңдар ма? Иә. Мен қалай жүреді мынау? Мен солай жүрмін. Мысықтар сияқты жүрмей ма? Адам сияқты. Адам күшік пе, ит пе, сөйтіп жүретін. Қолымда сығылайым бар екен ғой. Қайдан ал? Солай. Солай. Оны қайдан алдыңдар? Көшіретін аты. Сенде Тартып алған жоқсың ба әйтеуір? Ата берді ғой міне. Керек, керек емес деді. Фатима?